Так, мен өзіме қажетті, үйге керек заттардың барлығын алдым. Мыломойканы, то есть бірінші мынау гель, күшті гель, сұйық, стиральный машинаға, қолмен жууға да. Одан кейін гель для душа мынау. Мынау крем гель для душа, өте күшті, маған 3-4 айға жетеді. Басқа да средствомен қолданған кезде жетеді сіздерге барлығына. Одан кейін мынау крем для рук, өте күшті, жұмсақ, увлажняющий. Мынау біздің паста любимый. Одан кейін мынау крем для кожи вокруг глаз, мынау новинка, күзде шыққан. Бұның сывороткасын пипеткамен алған мен, басқасын мынаны көрейін деп жатырмын енді. Одан кейін, конечно, біздің новинкалар, қараңыздар, мынау пена для рук, күшті. Мынау пенообразовательмен осындай бір бутылканы аласыздар бір рет, одан кейін мынандайды тек қана сатып алып отырасыздар. Күшті, мен мечтала осыны, прям менің мечтам, соны орындады компания. Мынау біздің, так, Бриллианс қайда? Бриллианс мынау шыны тазалайтын, айна тазалайтын, өте күшті, тоже пенообразовательмен. Мынау, міне, сумен араластырамыз мынаны, мынау концентрат, одан кейін қолдана береміз. Келесі бізде Home, міне, үйдің барлық тазалайтын, үйдегі барлық затты, 18 средствоны заменять етеді. Осы біздің төрт новинкамыз, төрт продукциямыз. Мына үйдегі заттардың барын осымен тазалаймыз. Келесі бізде Глосс, міне, Глосс, мына ыдыс жуатын пенка, өте нежный. Пенкалардың бәрі өте экономичный. Мынау экопродукция, ешқандай химикат жоқ. Біздің средстволар, новинкалар, хит болады мыналар, күшті осындайлар. Міне, осындай заттарды алдым үйге. Сіздер де маған жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса, және тапсырыс беріңіздер.